армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Астана қаласының 20 жылдық мерейтойына арналған шараларда қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге ұлттық ұланның жедел мақсаттағы әскери бөлімдері елордаға аттанбақ. Облыс әкімі Ерлан Қошанов ұлттық ұланның 65-05 әскери бөліміне барып, жеке құрамның жағдайын біліп қайтты. Жезқазғанда жаңа өндіріс ошағы бой көтерді. Ұлытауынан зауыты жергілікті халықты тәулігіне 35 тонна көлемінде нан тоқаштардың 50 түрімен қуантпақ. Қадыр түнінде Қарағанды мешіттеріне жамаға тылық толды. Жиналған қауым танытқанша ғибадат жасап, дұға тілектер оқыды. Облыс әкімі Ерлан Қошанов ұлттық ұланның 65-05 әскери бөліміне барып, жауынгерлердің жағдайын біліп қайтты. Аймақ басшысы жеке құрамның әзірлігін бақылап, қару-жарақ пен техника мүмкіндіктерімен де танысты. Бұдан бөлек әскери бөлімнің ағымдағы жылы жөндеуден өткен нысандарын аралап шықты. Облыс әкімі Ерлан Қошанов бастаған аймағымыздың басшылары ұлттық ұланның 65-05 әскери бөліміне арнайы келді. Қазақстан Республикасы ұлттық ұланның орталық өңірлік қолбасшысының қолбасшысы генерал-майор Еркін Ботақанов бөлім жұмысымен өзі таныстырды. Ерлан Жақанұлы жеке құрамның тыныс-тіршілігі, тұрмыстық жағдайымен жіті танысып қана қоймай, ұрыс техникаларына қалай әрекет ететінде назардан тыс қалмады. Сондай-ақ өңірде оқыс оқиға болса, тойтарыс беретін осы бөлімнің жауынгерлері. Также у нас противоскочные костюмы саперов Камыш и ЕОД-7В. Бұдан бөлек осы ағымдағы жылдың ақпан айында жөндеуден өткен штаб үйлерінде аралап шықты. Ғимаратта офицерлердің мәжіліс залы, кітапхана, музей, психологиялық көмек бөлмесі және тіл үйренушілер үшін лингафон кабинет орналасқан. Онда қызметке қажетті құрылғылармен толықтай жабдықталып, барлық жағдай жасалынған. Асхана мен госпиталь нысандарында қарап шықты. Бұл біздің әскери бөлімнің кітапханасы. Кітапхана қорында 5000-нан астам кітап бар. Мерзімді басылымдарымыз бар, республикалық. Келіп оқи ма? Оқиды. Солдаттар демалыс күндерінде бос уақыттарында келіп оқиды. Бұл жерге Қарағанды гарнизоны бойынша 54-51 әскери бөлімі, 55-16 және де азаматтық қорғаныс әскери 52-859 әскери бөлімінің жеке құрамы және де олардың атқаратын жауынгерлік қызметі таныстырылатын болады облыс әкіміне. Айта кету керек, Астана қаласының 20 жылдық мерейтойына арналған шараларда қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге ұлттық ұланның жедел мақсаттағы әскери бөлімдері елордаға аттанатын болады. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұған дейін Қарағанды мен Балқаш қалаларында ашылған нан зауыты енді Жезқазғанда да бар. Тәулігіне 35 тонна нан шығаратын жаңа зауыт халықты нан тоқаштардың 50 түрімен қуантпақ. Аз уақыттың ішінде бой көтерген Ұлытау нан зауыты бүгіннің өзінде 75 шағын және ірі компаниямен серіктестік орнатқан екен. 5, 4, 3, 2, 1, бұл! Бұл бір емес, екі бірдей қала тұрғындары көптен бері күткен нан зауытының ресми ашылуы. Жаңа зауыт асатасын көпшілікке ұсынуға да сақадай сайдайын. Дегенмен компания басшылығы алғашқы тауарларын дүкендерге емес, балалар үйіне мүгедектер мен жалғыз бастық қарттарға жөнелтеді. Бұдан өзге жаңа нан зауыты Жезқазған мен Сәтбаев қалаларындағы тұтынушылар үшін дөңгелекті дүкендерді іске қоспақ. Біздің есебіміз бойынша Жезқазған Сәтбаев қалаларының тұрғындары тәулігіне 25 тонна нан өнімдерін тұтынады. Ал бұдан бөлек біз өз тауарларымызды Қаражал, Жәйрем, Ұлытау ауданы мен Жездауылына жеткіземіз. Зауыттың қуаттылығы халықты нанмен қамтамасыз етуге дайын деп айта аламын. 2640 шаршы метрді құрайтын зауыттағы қамыр илейтін құрылғыдан бастап, нан пісіретін пештеріне дейін халықаралық стандарттарға сай. 4 ауысымда қызмет ететін еңбеккерлердің де жұмысы барынша жеңілдетілген. Өйткені нан пісіру шаруасына бірақ адам жауапты. Оның өзі бар жұмысты компьютер арқылы тыңдырады екен. Құрал жабдықтардың барлығы Еуропа елдерінен сатып алынған.
Біз бұл жобаның бір бөлшегіне айналғанымызға өте қуаныштымыз. Нан зауытының ашылуына бізде барын салдық. Әзірге біз Қазақстанда Балқаш нан мен Ұлытау нан зауыттармен ғана серіктестік орнаттық. Небәрі 9 айдың ішінде салынған зауыт күніне 35 тонна нан тоқаш өнімдерін шығарады. 50-ден астам нан түрлері Қарағандыдағы бірнеше аудан тұрғындарына ұсынылады. Бастысы, 2 миллиард теңге жұмсалған жоба 225 адамды жұмыспен қамтып отыр. Оның ішінде жаңа жұмыс орындары мүмкіндігі шектеулі жандарға да қарастырылған. Сонымен қатар зауыт цифрландыру бойынша талаптарға толық сәйкестендірілген. Ол ТМД мен Еуропа елдері аумағындағы заманауи нан зауыттарының бірі болып саналады. Құрылғылардың қанша уақытқа дейін шыдайтынын мен айта алмаймын. Тек көп жыл жұмыс жасайтынына сенімдімін. Бұл өте қымбат құрылғылар. Ол автоматты түрде жұмыс істеп қана қоймай, автоматты түрде өзін-өзі зиянды қалдықтардан тазартады. Заманауи құрылғылармен жабдықталған зауыт халыққа тұтас дәнді сорттардан өндірілген қазақстандық ұннан жасалған өнімдерді шығаруға кепіл береді. Ал жергілікті мамандардан құрылған өндірістік бригадалары арнайы курстардан өтті. Нан зауытының басшылығы жұмысшылар уақытлы жалақымен бірге тегін тамақтандыру, күнделікті бір бөлке нанмен толықтай қамтамасыз еткен. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мұсылмандар үшін қастерлі ораза айындағы ең қасиетті түн болып саналатын қадыр түнін қарағандылықтар мешіттерде қарсы алды. Облыстық Әнет Баба мешітінде де жамағат намаз оқып, түні бойы ғибада жасап дұға тілектер тіледі. Бұл күні мешіт асханасында кешке халыққа ауызашар мен таңғы сәресі берілді. Мұсылман дінінде қадыр түнін ғибадатпен өткізудің сауабы 83 жылға тең келеді деген ұғым бар. Облыстық орталық мешітке қадыр түнінде жиналған қауымның қарасы көп. Тіпті адамның көптігінен сыймаған жандар намазын сыртта оқыды. Бұл мешітте Құранды жатқа білетін қари тарауық намазын жүргізді. Ораза айында хатымдыға осы түні Құранның соңғы аяттары толық оқылды. Түндердің ұлығы болған, осы бір жылдың ішіндегі түндердің ең қасиетті түнінде міне бүгін осы қаламыздың жұртшылығы, ораза ұстаған барша мұсылман қауым міне бүгін осы мешіттің ішінде қауышып жатыр. Үлкен дұғада, үлкен уағыз насихатта бүгін осы түніміз салауат айтып, Құран оқылып, осындай түнімізді қадыр түнін өткізіп жатырмыз. Енді әлхамдулилла, Алла тағаланың осы күнге жеткізгеніне шүкір қыламыз Алла тағалаға. Рамазан айында кәсіпкер азаматтар жағдайы төмен отбасыларға, жетім балаларға, мүмкіндігі шектеулі және мұқтаж жандарға көмек берді. Мешіт тарапынан түрлі қайырымдылық шаралар ұйымдастырылды. Ораза айында діни басқармадан келген ғалымдар облыстағы мешіттерді аралап, уағыз насихат жасап, дәрістер оқыды. Ораза айындағы игі істер қадыр түнінде де жалғасты. Алғыс айтқымыз келеді осы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына және де Қарағанды облысының мешіт имамдарына, өкілдіктеріне осындай жақсы уағыздар айтып, жақсы шаралар ұйымдастырып, жамағатты мешітке тартып, осындай қазағымыздың дәстүрін құрметтей отыра және де дінді ұштастыра отыра осындай жақсы шаралар жасап жатыр. Кешкі салқынға қарамастан ер адамдар болсын, әйел адамдар болсын, жастар болсын, үлкендер болсын, мешіттің сыртында болса да, ішінде болса да, уағыздарында Алла тағалаға құлшылық қылып, дұға тілек тілеп, мешіттің аясынан кетпей толықлық толып отыр, таң сәресін күтуде. Рамазан айы маусымның 14-не дейін жалғасады, ал 15-нен әрі қарай 3 күн айт басталады. Айттың алғашқы күні сағат таңғы 6-да ораза айт намаз оқылады. Содан кейін облыстық Әнет Баба мешітінің алаңында әдеттегідей ұлттық ойындар өткізілмекші. Әжірқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Білім басқармасының басшылығымен қызмет атқарып келген мектеп мейірбикелері өткен жылы денсаулық сақтау басқармасының қарамағына өткен болатын. Бүгінде білім ошақтарын дәрігерлеріне арнайы оқу семинарлары ұйымдастырылды. Қарағанды облыстық жоғарғы мейіргерлік колледжінде өткізілген оқу шаралары 2 күнге созылды. Нәтижесінде 20 мейірбике медициналық білімдерін қайта шыңдап, біліктіліктерін арттырды. Бүгінгі оқу семинарына 20 мейірбике қатысты.
Аймағымыздың түкпір-түкпірінен келген білім ошақтарының аққалаттыларына Қарағанды облыстық жоғарғы мергерлік білім ордасының ұстаздары алғашқы көмекті қалай көрсету жайында түрлі дерттің алдын алу шаралары жайылды, тағы да қайталау жұмыстарын жүргізді. Семинарға қатысушылардың сөзінше мұндай шаралар жиі өткізілгені дұрыс. Мәселен, Түсіпова Гүлістан нөмір 59-шы мектепте мейірбике қызметін атқарады. Ақ халатты бұл салаға 45 жыл ғұмырын арнаған екен. Оның айтуынша білім басқармасынан денсаулық сақтау басқармасының қарамағын ауыстырғаны өте дұрыс. Оның себебін Гүлістан ханым былай түсіндірді. Денсаулық сақтау басқармасының құрамына өткеніміз өте дұрыс деп ойлайым. Себебі осындай оқыту шаралары жиі өткізілетін болады. Мұндай қайта оқу семинарлары біз үшін өте ыңғайлы. Бұл жерде біз білмегенімізді біліп, білімімізді одан әрі шыңдай аламыз. Жалпы барлық жағдай көңілімізден шықты. Соңғы уақытта біздің қызметімізге көп көңіл бөліне бастады. Ол үшін біз өте қуанамыз. Қайта оқыту шаралары мектеп дәрігерлерін білім басқармасының қарамағынан денсаулық сақтау басқармасының басшылығына ауыстырған соң жүргізіліп жатыр. Бұл жерде білім ошақтарының мейірбикелеріне мамандар оқушылар арасында кездесетін түрлі дерт туралы айтып, оның қалай алдын алу керектігін түсіндірді. По мере того, вы менять и измерять температуру тела. Если температура тела у ребенка снижается, вы соответственно убираете. Смотрите обязательно, чтобы ребенок должен помочиться. В последнее время стало большое внимание. Соңғы уақытта мектеп дәрігерлеріне көп көңіл бөлініп жатыр. Осы мақсатта біз бүгін білім ошақтарының мейірбикелеріне қайта оқыту жұмыстарын жүргіздік. Ол жерде біз оларға оқушыларда жалпы барлық балаларда кездесетін аурулар туралы айтып, алдын алу жолдарын түсіндірдік. Сондай ақ мамандар мейірбикелерге алғашқы көмектен бөлек хирургиялық аурулар жайлы түсіндіріп алдын алу жолдарын көрсетті. Жалпы екі күндік қайта оқыту жұмыстары мектеп дәрігерлер үшін тегін жүргізілді. Сондай ақ ұйымдастырушылар мұндай шаралар тиісінше жиі өткізіліп тұратындығында тілге тиек етті. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мені ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Жетпістоу жастар зейнеткерді пышақтап өлтірген әйел адам тұтқындалды. 10 маусым күні қаламыздағы пәтерлерінің бірінен денесінде бірнеше пышақ жарақаты бар қала тұрғыны мәйіт табылған болатын. Атылған факт бойынша облыстық ішкі істер бөлімінің барлық жеке құрамына күдіктінің белгілері берілді. Жедел іздестіру шаралары барысында полиция қызметкерлері күдіктіні анықтап құрықтады. 43-жастағы қала тұрғыны зардап шегушінің пәтерінде болғанын және ішімдікке мас болған күйінде пышақ жарақаттарын салғанын мойындады. Күдіктіге қатысты адам өлтіру бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Аталған факт бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр, тиісті сараптамалар тағайындалды. Ал Астана Теміртау жолында орын алған жол көлік оқиғасына қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 1-ші бөлімінің 345-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталды. Алдын ала болжам бойынша Қарағанды қаласы бағытында қозғалған Mercedes-Benz маркалы көліктің 36 жастағы жүргізушісі көлік тізгініне ие бола алмай темір бетонды жол жиегіне соғылған. Оқиға салдарынан жүргізуші мен 12 жолаушысы түрлі деңгейдегі жарақаттарымен ауруханаға жеткізілді. Аталған факт бойынша тиісті сараптамалар тағайындалып, тергеу жүргізілуде. Шахтер футбол клубы биыл өзінің 60 жылдық мерейтойын атап өтуде. Осыған орай «Сенің жаңа қырың» акциясы аясында 500-ден астам жас спортшылар «Шахтер» деген жазуды шығарып қатарға тұрды. Аталмыш флешмоб аймақта жас футболшылар дайындау мақсатына бағытталған. Шахтер стадионының алаңына жиналған 500-ден аса қарағандылық жас спортшылар флешмоб ұйымдастырды. Клубтың мерейтойы жастар арасында футболды қолдау және дамытуға бағытталған келісім шартқа қол қоюмен басталды. Бұл клуб мүшелері үшін маңызды оқиғаның бірі болып саналады.
подписания такого меморандума. Маңызды оқиғаның бірі ол меморандумға қол қойылды. Біздің ойымызша бұл бастаманың берері мол және оң нәтиже беретініне де сенімдіміз. Футболға еліктейтін бұл спорт түріне жақсы көретін спортшыларды осы клубымызға шақырамыз. Ал 18-ші маусымда Локомотив алаңының негізінде спорттық балалар лагері өз жұмысын бастамақ. Онда бір апта бойы білікті жаттықтырушылар жасаяқ допшыларға шеберлік сыныптарын жүргізетін болады. Лагерге баратындардың қатарында 9 жастағы Жігер Амангелді де бар. Ол болашақта кәсіпқой қақпашы болғысы келеді. Мен футболды қатысуды қыста бастадым. Біз лагерьға барамыз. Лагерьде мен ойлаймын, қызық болады. Күні кеше ғана Қарағанды облысы дене шынықтыру және спорт басқармасы Шахтер стадионы мен футбол клубының өкілдері үш шақты меморандумға қол қойған болатын. Аталған келісім елбасының сенін жана қырнатты бастаманың негізінде жүзеге асырылып отыр. Мұндағы мақсат болашақ футбол жұлдыздарын кәсіби деңгейде дайындау болып табылады. Ажышқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда 4-ші маусымнан бастап 31-ші тамыз аралығында 41 білім беру ұйымдарында цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру аясында цифрлық сауаттылық бойынша оқыту курстары өткізілуде. Қатысуға құлшыныс білдіргендердің барлығы тегін түрде сандық жүйе бойынша білімдерін арттыра алады. Сабақ аптасына 3 рет 16 сағаттық бағдарлама бойынша өткізіліп, курс аяқталған соң сертификат беріледі. Толық ақпаратты алу үшін қол орталыққа немесе экранда көрсетілген байланыс нөмірлері арқылы хабарласуға болады. Ардақтаған бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.